Кеше кешке балама дәріханадан дәрі алайын деп шықтым. Балам тамақ ауырып жүр. Сөйтіп байқамай, Астана қаласындамын ғой. Фермак дүкеніне байқамай кіріп кеттім. Жарайды енді, балама бір тәтті ала салайын, барғанда қолыма қарайды ғой деген адам мына корзинкемнің қалай толғанын байқамай қалдым. Не алғанымды көрсетсем, мынадай тұздалған жылқ еті 8 мыңға шықты, қаймақ 800 теңге, дәмі әдемі таза қаймақ. Мынадай су алдым, мынадай макарошка, крепкое здоровье дейді. Мұндай макарон жеп көрмегенмін. Енді біз қара нан дейміз ғой, бұл қара макарон болады. Қайнатылған құрт, осындай құрт жақсы көремін, түнімен жеп шөлдеп шықтым. Фарш алдым, килограммы 3000 екен, әрине базардан қымбатырақ, бірақ фарштары дәмді болады. Ұлым колбаса жақсы көреді, алас алдым. Және слоеный тесто алдым. Әдетте өзім жасайтынмын, осы жолы қойш дайын ала салайын дедім. Балама пирог пісіріп беремін. Және мынадай творог алдым. Ірімшік мен жемеймін, әпкеме алдым. Мінеки 16 мыңға осындай тауар алдым. Қалай ойлайсыздар, 16 мыңға алған тамақтарым қымбат па, арзан ба? Қалада тұрсаң осы енді. Өз ойларыңызды жаза кетіңіз.